Хоп. Сәлем, бүгін дос Мұқасан, 131, кеттік. Жас көрініндей жайнаған, масатыдай жер сұлу, аққу қаздар тойлаған, айдың шалқар көл сұлу. Қайырлы күн, қайырлы кеш, кім қашан қарап жатқан білмеймін. Бұл Cultural Department, яғни мәдениет департаменті. Бұл департаменттің бастығымен Аралбай Жомарт. Бүгінгі қонақта бізде Дос Мұқасан фильміне қатысты жандар, актер, банағы түсірілім командасы жиналып отыр осы жерде. Так, солдан оңға қарай жүрейін. Бұл жерде композитор Александр Шевченко, оның жанында отырған Ефрат Шарипов, сценарист. Мен жанында тура отырған Айдын Сахаман, режиссер. Он жағымда отырған басты рөлде ойнаған Мақсат Сабитов, және он ар жағында отырған Сабит Семетаев, оператор. Осы жерде осы қауыммен жиналып отырмыз. Өуде. Қайырлы күн. Осы құраммен жиналып қалдық. Келгендеріңізге рахмет. Уақыт тауып, қашаннан бері көрісіп тұрсыздар осы ұжыммен? 2-3 жыл болды деймін көріспегелі. 2-3 года как мы не встречались, да, таким составом? Ну, хоть WhatsApp-группа осталась. Надо заглянуть, кстати. Но осталась музыка. Осталось фильм. Остался фильм, осталась музыка. Остались классные эмоции. Да, енді мына жерде айтқым келіп отырғаны, жалпы байопик әлем бойынша соңғы, қателеспесем, музыкалық байопиктар соңғы 6-7 жылда өте әлемдік тұрғыдан да алатын болсақ, өте өзекті тақырыптардың бірі. Банағы Rocketman да бар, Bohemian Rhapsody да шықты, Elvis туралы да шықты. Жалпы бұл бір қалай айтсам, трендке сәйкес болу ма, әлде өйткені бұл тақырып Дос Мұқасан деген меніңше біздің тарихымыздың қажымас бір бөлігін алып тұр. Сондықтан да бір салмақ бар, негізінде бір жауапкершілік бар. Қалай келдіңіз бұл фильмді түсіруге? Бірден келістіңіз ба? Қалай болды? Енді бұл арасында да тенденция болып кеткен сияқты, бірақ Дос Мұқасанда идеясы келіп, оны жазып жатқан кезде бұл әлі тенденцияға ауыспаған сәті. Ол қазір ғой уақыт өткеннен кейін, біраз фильм шыққаннан кейін сол тенденцияға айналған көріп отырмыз. Бұл Арай Медиа Групп компаниясының идеясы, сол продюсерлердің, ол мемлекеттің қаржысына түсірген фильм. Бұл продюсерлерге мені ұсынған, продюсерлік орталыққа мені ұсынған Қанағат Мұстафин режиссер. Ол енді режиссерлардың арасында көп кездесе бермейтін нәрсе ғой. Бір-бірін итермелеп, бір-біріне проектті ұсынып, сол азаматқа үлкен рахмет. Идея біздікі емес. Біз барлығымыз, осы отырған барлығымыз, бұл жалданды десе. Бұл проектіге шақырылған адамдарымыз. Енді менің білуімше бұл идея Дос Мұқасан фильм түсіруге талпынған көп режиссер болды. Одан кейін біз түсіріп жатқан кезде де маған біраз дайректке шығып жазған адамдар болды. Мен идеямды ұрлап кеттің ғой. Бұны мен түсіруім керек еді ғой. Неге маған айтпадыңыз оны? Цехтың ішінде біраз адамның түсіргісі келіп жүрген фильм екен сол кезде. Мен түсінбей тұрған, қандай идеяны ұрлап кеттіңіз? Жоқ, негізі жаңағы осы ансамбль туралы фильмді мен түсірем деген ойлар болған екен. Кто успел, тот успел ғой енді. Ну да. Олар да ерге бермесін. Шығып қойды ғой фильм. Или Досым Сөйлеевтің өзі жазды ма? Жоқ, Досым ағам нам помогал. Ол кісі жаңағы сценарийдің консультанты болды. Ефрат, Досым аға үшеуміз Мұрат ағаны ұмытпаңдар, Мұрат аға да көмектесті ғой сендерге. Мұрат аға музыка жағынан көмектесті. Защищать етіп отыр, адвокат рөлі. Қазір подкастта драматургия пайда болды. Мен подкаст емес, андай бір неде отырған сияқты сезімде болып кішкене. Подкаст қылайықшы, давайте. Давайте. Еркін, да, свободно. Даже. Своего героя. Арасында орысша сөйлеп қойыңыздар, жігіттер де қосылып отырсын деген сияқты. Тек қазақша ұрмайық. Біз екі тілдеміз ғой. Кеше ғана неге қол қойған жоқпыз ба? Конституцияға. Или оны қозғап керек емес па? Өзіңіз білесіз? Бізде ондай не жоқ. Мен референдумға бардым, өз таңдауымды жасадым.
екі тіл болған жақсы ғой десең. Интеграцияға кіріп кетті референдум. Қашан шығады 2 айдан кейін? Запоздал. Екі тілде деймін. Екі тілде сөйлеп отырайық, Да, иә? да, да. Досмаға помогал написать. Он был консультантом. М. Вот, может, Ефрат что-нибудь скажет. Вот, консультация. По поводу консультации, ну да, но что важно сказать? Ну, у нас, на самом деле, нам повезло, то, что много народу, М. живы-здоровы, слава богу, Да, да. и нам было у кого спрашивать, откуда взять вот эти истории, из которых потом фильм сложился. Поэтому, да, с Дусмаха много консультировались, и Мурат ага подсказывал, и Лукпан ага, да, самая первая встреча у нас была, вот который конференсье ВИО. Первая встреча у нас с ним была, мы с ним поговорили, и он рассказал, и вот, мне кажется, для меня тогда стало понятно, что есть про что писать, потому что он нас сразу посвятил во все подробности истории группы, в отношения какие-то, про конфликты рассказал. В общем, в этом плане повезло. М. С точки зрения вот музыки, как это надо, ну, имеется в виду, песни-то были написаны когда еще? В конце 60-х, 70-х. Это надо было адаптировать под фильм. Как эта работа велась? Ну, вообще, это очень интересная задача была изначально от Айдына, потому что она насколько интересная, настолько и сложная. Самая главная была задача — это оставить время, чтобы это не звучало вот как Современно, 2000-е. Современно, да. R&B. И это очень сложно. Казалось бы, что-то такого, да? Ну, устарите там чем-нибудь. А оказалось, что не так все просто. Потому что когда мы начали записывать первые партии там гитар, барабанов, это было прям очень хорошо. Это было хорошо и одновременно плохо для нас, потому что Дос Мухасан — это все-таки не профессиональные изначально музыканты. Это все-таки люди, которые любят музыку, но не которые учились ею там, в школе и так далее. Так вот, что пришлось сделать? Пришлось заставлять музыкантов играть непрофессионально. А, Понимаешь? Чуть-чуть тупить надо было. Тупить. Мне Даже моментами не чуть-чуть. Они такие, как? Как это возможно? Как это? Не то, что даже фальшиво. Ага. Ну вот, я даже не знаю, как это Ну, слово не доводя до подобрать. совершенства, да, Не- наверное? вот не как они привыкли профессионально играть, чтобы это все было вот наворочено там. То есть Ключ 2 на 4. где-то там, да, где-то ошиб, где-то тупанул. Вот. Блин, и вот это капец сложно было. Ну, Но и Мурат интересно. ага еще приходил на запись, когда мы делали во время постпродакшена в студию к вам. Да, да. Мурат пришел и сказал: а ты знаешь, как мы делали этот звук? Как? Ну, мы в него так не играли, мы там взяли, он рассказал про какое-то кольцо, Да-да-да. которое он вот так кольцом по струне электрогитары, и вот у них такой звук классный, вот трек я не помню, вот длинный у них такой, похожий на Фредди Меркьюри. Бетпах дала. Да, Бетпах Бетпах дала. да. И Космогоника. что-то там, какая-то. да, вот это вот все, и они там творили какие-то... Ну, то есть, чтобы вот так писать музыку, это надо не просто быть, там, знать ноты, это надо каким-то быть фанатиком, любить музыку. И вот они такие. Так и вот, и когда мы это все начали писать, музыканты на меня смотрели и говорят: как ты хочешь, чтобы мы плохо играли? Я говорю: да не в том дело, что плохо. Играйте просто, вот просто. Не надо вот это Как наворочено, как вы хотите там выпендриваться. И это было очень интересно. То есть они потом уже когда поняли, и вот музыка появилась вот похожая на то, что нам нужно было. На Еще біз сол жазылған аранжировкаларға ән айттық өзіміз. Сол екен ғой мен арасында ритм неғып дұрыс неғылмай жатқан. Ол фильм түсірілмей Жазған жатып, бірінші музыкасын жазып алып, одан кейін дауысын жазып алып, одан кейін барып түсірілімге Еще барды. Бірақ инструменттерді түсірілімнен кейін айтсашы, снова заново переписывали. Жестко. Да-да-да. Қаншама жұмыс болған, иә? Иә. Ну, специфика сондай, музыкальный фильм түсіргеннен кейін музыкасы алдын ала хотя бы демо версиясы дайын тұру керек та. Иә, осы жерде айтып кетейікші, қарапайым көркем
мысалы көркем әдебиет өзіңіз анау болмаған балалық шақ түсірдіңіз, осы шамамен осы касттағы 3 адам бар. Айтқым келіп отқаны, бұл жерде қандай айырмашылық бар? Мына мюзикл элементтер бар фильммен, мына жерде кәдімгі көркем фильмнің айырмашылығы. Енді бағанағы өзіңіз айтып отырсыз, музыкалық жағын көп сүйемелдеу керек. Иә, негізгі база бір ғой, бірақ тек қана спецификалық сахналар шамасы бөлектеу түсіріледі. Бөлектеу болғанда бірінші музыкалық сахналарда музыкасы дайын тұру керек, еткені тура сол хронометраж, тура сол темп, сахнаның ырғағы, кульминациясы, барлығы сол. Кадрдың ұзақтығы, Кадрдың ұзақтығы, музыкаға сәйкес келу керек. Импровизация. Камераның действиясы музыкаға сәйкес болу керек. Сондықтан именно сол спецификалық сахналар диктовать етеді қалай түсірілу керек екенін. Ал музыкасы әуен жоқ фильмдерде әрине ондай спецификалық сахналар, ондай дайындық жүргізбейсіз. Енді мысалы экшн түсірген кезде ол жерде бойды бірінші репетиция жасап, именно сол спецификалық сахналар диктовать етеді. Сол сияқты ғой, просто жанры бөлек музыкалық. Еще сен бойды, например, жаңағы экшн фильмда бойды сен кез келген жерде сәл ұзартып немесе қысқартып жібере аласың да, бұл жерде музыка ғой. Ән. Ештеңе істей алмайсың сен. Әннің басынан аяғына дейін мизансценаны толтыру керек режиссер, актер. Но ең жаңағы музыкалық сахналардың ішіндегі ең қиыны да, ең әсерлісі де өзіміз үшін де, көрермен үшін де деп ол той жыры сахнасы. Кадровый. Иә, өйткені ол сәбиттің территориясы. Бұл жерде камера тоқтамай 2,5-3 минутқа тақау уақыт. Қанша дубль жасап едік? Масқара. 25-тен асты. 25 дубль. Астық. Қанша минут тоқтаусыз? 2,5 минут. 2,5 минуттан асады сәл. Сол 2,5 минуттық фильм той жырына үзіндісіне дайындалу қанша уақыт алды? Даярлық, алдын ала мынаны бәрі кәдімгідей не жүргізесіз ғой? Разведка дегендей. Иә, ең көп дайындалған Айдын дайындалды ғой. Хореография болды ол жерде. Жүргенов академиясында балалар хореографияны қойды біраз уақыт. Біз мұнда түсіріп жатқан кездің өзінде. Содан кейін біз технический группаның дайындығы шамамен 5 күн болды ғой. 3 күн, бір күн кірдік біз ол жерге, жаңағы холға, әуезов театрының холына техниканы бір күн кіргіздік. Көрермендер залының үстінен технокранды көтеріп өткіздік қой. Ана жерде өтпейді ол жерден. Әуезов театрының несіне, сахнасына техника кіре алады, бірақ холға өте алмайсың. Көрермендер залының үстімен көтеріп өткіздік қой, кранды. Үлкен кран болды ол жерде. Енді біз қызық болды ғой, енді сахнаны түсіріп бастаған кезде алғашқы кадр біз есік ашылады да, есіктен камера өтті, сол жерде тоқтап қалдық қой. Біз бірінші 200 адам тұр. Шамамыз сол жерге. Болды, сол жерден тоқтадық. Сөйтіп ақырын біз метрмен жылжып. Клейкі жасу мүмкін емес. Жоқ, яғни мысалы болмайды. Басты талап ол жерде сол болды ғой, үзбейміз деген. Анау 1917 фильм бар, мына күні кеше шыққан анау Adolescence па, подростковый возраст. Сол жерде қазір бір кадрмен түсіру кәдімгідей бір өнерге айналып, бір тенденцияға айналып бара жатыр, бір қарап отырсақ. Бұл жерде не үшін ондай тапсырма әу баста қойылады? Неге оны склейкамен жасай салуға болмайды? Өйткені қарапайым көрермен ретінде сұрайыншы. Жарайды, мен режиссердің жұмыстан асып бермеймін. Сіз де қоса беріңіз. Айта қойма. Өзіме қатысты сұрақ қой депші. Ең басты 19-17-дегі ол жердегі басты талап жаңағы көрерменді сол ситуацияда барынша ұстау ғой. Сол жаңағы әскери солдатпен бірге жүрген сезімді беру үшін істелгенде ол жерде. Бізде бірақ енді ол бір осыны істей аламыз деп істеген жоқпыз біз оны. Бірақ әрқашан адам, оператордың, режиссердің шеберлігі бір кадрда сен оны практикал спецэффект жасай аласың ба, жасай алмайсың да ғой мәселе. Егер сен оны, ол сахнаны бір кадр қылып, ана жердегі қаншама оқиға көрдің ғой Досым Қасанды? Көрдім. 2024-те ма шықты, кіммен бірге бардық? Әбілмансұр Серіковпен Астанада. 2024-те шыққан. Кімде қашан? Қателесесің. 23-те. Сен көрмегенсің ғой? Көрдік. Ол бізге подкастқа келген. Мен сол үшін бірге бардық деп айтып отыр. Әбілмансұрмен. 24-те шыққан жоқ бірақ. 23-те, 2 ме? Оны бір кадрмен көрсетпесе, егер оны сол жердегі көрсетілген оқиғалардың барлығын түсіретін болсаң, кино тағы да бір жарты сағатқа ма созылар еді, Мүмкін. өйткені ол режиссердің находкасы.
сол жерде бір кадрмен қаншама оқиғаны Мгм. беріп жүреді ана жердегі жігіттердің үйленіп жатқаны, үйленгеннен кейін концертке кеткені, бірінен кейін өскені, мамасымен кездескені 2,5 минуттың ішінде өтіп кетті. Біршама еңбек екенін білемін. Ана жерде қаншама түсірілім алаңында қаншама 200 адам дедіңіз ба? Ананың бәрі күтіп отырып бір кадрдың мінсіз болып шыққан. Иә. Рахмет. Түнімен еще ораза ол кезде. Да? Ауыз ашып алдық та. Ең бастысы сол сахнаны Ефрат екеуміз жаңа сценарийді талқылап жатқан кезде драматургияда андай точка бар да, барлығы студент кезінен ересек кезге ауысатын кезі барлығы тарихта бір заманда, примерно бір заманда үйленген. Сол барлық участниктарды бір тоймен үйлендіре салайық деген әңгіме болды ғой өзімізде. Қайта той жасап, зачем шығым? Нет, там у нас женился Лохпан, с первой свадьбы была, да? Александр. Да, Александр. Парень, Юру который там в драке женили. участвовал. В общем, всех. Ау? Парень, который в драке участвовал. Парень, который в драке участвовал. Шарип Омарович Курманай и Мурат аға. Мұрат сон тойынан басталды. 6-7 той ғой. Жақсы екен негізінде идея ретінде. Иә. 5 дос жиналып алып бір той жасай салу. Жеңіл, Бір да? тоймен көрсеттік бір жағынан. Ақша жағынан ойлап Экономия дейсің. Ақыры бәрібір сол қонақтар дейсің ғой отырып, сол келесі. қонақтар болса, иә. Бәрібір. Екінші жағынан енді экранның уақытын үнемдеу болды. Барлығының жаңағы эволюциясын көрсету. Үшінші жағынан енді фильмнің стилін іздеу мақсатында табылған инструмент қой. Тут, наверное, вопрос уже к сценаристу. Но это художественный фильм, основан на реальных событиях. Вообще, не знаю, как в практике это делается. Сколько процентов надо выдерживать из реальной жизни, сколько можно домыслить, художественного добавить? Я не знаю, есть ли какие-то правила для этого. Там, по-моему, есть, и от этого зависит, что ты напишешь. Основано на реальных событиях, вдохновлено реальными событиями, и там, по-моему, 4 разных формулировки есть. И дальше нереально. документ. Вообще нереальные события. Вообще Основано на нереально. нереальных событиях, да. Дальше документы. Я У меня пошел такое по ощущение, третьему. Да. У меня ощущение, что я вот в разных интервью по-разному отвечаю на этот вопрос. Но, по-моему, последний раз я говорил 80% примерно правды. Не, на самом деле там много правды, у них интересная жизнь. Они все это рассказывали, и у нас нету выдуманных историй. Мы просто их в правильном, ну, наверное, для нас в правильном порядке сложили и кое-где там докрутили драматургию. Например, Мулявин действительно подарил гитару Да, Мурат да, ага. И там действительно когда-то были проблемы с оборудованием, как они рассказывали, а мы просто конкретизировали то, что порвалась струна в самый ответственный момент, и было очень тяжело с этим справиться, и тут подарили гитару. То есть все события реальные, но чуть-чуть драматургические. Даже те события, которые связаны с антагонистом, который играл Абель Мансур, мы просто его сделали собирательным. Собирательный образ, да, он говорил, кстати, что такового человека не было, сказали, тут кто-то подлянку сделал, тут что-то... Да, мы не собрали дали, просто и всё, собрали да. все. Ну, Кстати, мы не все показали. так. Есть расширенная версия? Нет. Где-то? Нет. Снайдер Кат? Из того, что они нам рассказали. Ага. Мына жерде айтуға болмайды деп ойлаймын оны деп ше. Референдумға бардым дейме тағы да? Референдумға бардым, птичка. На самом деле, кстати, да, у нас в первых версиях сценария, я помню, были сцены до Баянаула в общаге, и мы тоже там прописывали довольно большую секвенцию, где впервые они понимают, что играть музыку очень полезно с той точки зрения, что на тебя сразу обращают внимание девчонки, ты становишься популярным, и только потом они поехали в Баянаул, уже довольно популярным. Если не ошибаюсь, Баянаул — это где они придумали название. Это да, когда им венгры дали это название. Венгры дали, да. Венгры дали, да? Там же это советское время, приехали разные труппы с разных стран, и тогда и увидели. Это первое выступление. Слава богу, многие люди живут, участники.
были ли какие-то моменты, какие-то щепетильные в сценарии? Вот мне кажется, ребята, на самом деле было так. Давайте сделаем так все-таки. И вы настояли на своем. В процентном соотношении, скажи опять 80. У меня вот 60. конкретно было. Жомарт обостряет. Sorry. Да, тут на самом деле надо поговорить просто про взаимодействие с Муратом. У кого больше понравилось? У всех разные истории, да? Надо было ага тоже позвать. Я такой, О, вот это было сразу бы же шоу. өзі болғанда айтатын еді. У Я меня не вот нарос. конкретно было. Так. Бірақ енді бәрі күшті болып кетті ғой кино шыққаннан кейін ше. Айтайын ба десең? Айтпай ақ қояйыншы. Не, ну тут в первую очередь надо сказать опять то, что нам повезло. Нам Досымага вот эту волшебную фразу сказал, которую, ну, часто работаем над байопиками, над историческими картинами, и редко услышишь такую фразу, когда человек говорит: я понимаю, ребят, что вы снимаете художественное кино, поэтому я даю вам свободу, главное сделать классный фильм. И вот этот кайф, который мы ощутили, когда он это сказал, и по большому счету он больше поправлял нас с точки зрения исторической достоверности. Да. А события, он говорит: если что, если ко мне будут вопросы от жены, например, я скажу, что это они все придумали. Не, но с Е, другой онда стороны... мен де айтамын. Айтма ке, айт. Өте съемкадамыз. Не қай сахнаны түсіріп жатырмыз? Сабирамен сахнаны түсіріп жатырмыз, оразамыз тағы, бәріміз оразамыз. Ораза кезінде сәл кішкене нервныйлау болады ғой адам сәл. Сабыр сақтап сөйтіп жүрміз ғой. Мұрат аға келді съемкаға. Келді. Оны енді мен анық өзім естіген жоқпын. Кейін айнадан естідім. Плейбектен қарап тұрыпты да біздің сахнамыз жатқанда. А что, помоложе актеры не могли найти деген. Сөйтіп Мұрат аға айтты. Енді Мұрат аға ол андай сөзі былай ауыр тигенмен былай өтіп кетеді. Иә. Сосын кейін кино шыққаннан кейін барып уже мүлдем басқаша атмосфера болды. Иә. Ну енді Білмеймін, білмеймін. кәрі болып тұрмын ғой сонда мен. Жоқ, ана фильмде жас кәдімгідей. Мен Қазір кәрі болып тұрмын ба не? қазір сіз мен бана площадкаға келген танымай қалғаным сол ғой. Қазір білмеймін, мен анау Скала Джонстың рөліне дайындалып жатқан сияқтысыз. Иә, Бойыңыз алып былай кәдімгідей томарда екен дегеніңіз базар жоқ. Айтқым келіп отқан не? Бұл фильмге дайындалып жатқанда барлық актерлер салмақ тастаған. Көрсең, Кристиан Бейлдің методикасымен арықтапсыздар барлықтар. 15-18 бір килограмм тастапты. Енді жастық шақта ойнау үшін маңызды болды, ол. Лайфхактары бар ма? Оземпик деген жоқ ол кезде, Мунжаро деген жоқ ол кезде, препараттар қазіргідей. Қалай істедіңіздер? Енді арықтатқан мына кісі ғой бәрімізді. Барлығында бірдей болды ғой. Иә. Барлығына бір условия қойды. Өйткені шынымен 19-20 жастағы студенттерді ойнауымыз керек біз. 90 килограмм. Қазіргі түрмен қайтып ойнайсың? Амал жоқ, бір айдың ішінде мөлшер барлығы да сол қазақ сондаймыз ғой, жүреміз. Бірақ 6-7 ай бұрын айтылған. 6-7 ай бұрын айтылған, тақалған кезде ойбай, съемка басталады екен ғой. Бір күні кешке Инстаграмда отырсам, Так. сториста мына кісі. Залда жүрсін. Залда жүр. Залда жүрім 90 килограмм ол кезде. Ойымда ештеңе жоқ, түсірдім де жібере салдым. Сразу дайректқа Айнаға жазып тұр ғой. Сен басың істей ма деп. Не? Бір айдан кейін съемка басталады, сен үлгересің ба жоқ, мен басқа актер іздей берейін ба? Айнаға үлгерем. Қанша уақытым бар? Бір ай. Қанша килограмм тастау керек? Қаншасың қазір? 89-90 килограмм бермен. Ну, как минимум 75 болу керексің ғой деді. Болды, содан. Сол күннен ұйқы жоқ, басталды. 30 күн залда болдым. 30 күннен кейін, в общем, Кардио. ұшық шығып, сәлші. Кішкене түрің әбіржіп. Как раз студент кездер ғой, сол аш жүрген Не, кезде аш сондай ғой. жүрген кез, сондай. Өйткені термен бірге адам бүкіл витамин шығып кетеді екен. Одан. Сөйтіп 75 килограмм болып келіп, сол қыстағы уходящий съемка, не? Соны бастап түсірдім. Айтпақшы, съемка қызық, если не ошибаюсь, съемка была в летний период и в зимний период. В чем? Почему так получилось? Но имеется в виду, можно было снять как будто в Алмате, не знаю, у вас в 3 разных локациях, городах, если не ошибаюсь. Досмухан снимался.
Фактически Өскемен? Алматы мен Өскеменде түсірілді. Аха. Фактически ал экранда біраз қалалар бар. Оның ішінде Минскті да көрсетуге тырыстық. Берлин. Берлин, Мгм. Минск, Алматы, Баянауыл. Ну, эти Баянауыл, четыре. думаете, я. Два периода, потому что основной период, который мы в начале в драматургии заложили, это исторический факт. Начало фильма начинается с трагедии, с ДТП, где погибает Бахчан Ага. И это исторический факт, и мы должны были это показать. А это была зимняя история на Курдайском перевале, поэтому мы вот это снимали зимой. И так как мы уже запланировали современные, ну, наши дни зимой, и поэтому мы решили, что сам исторический основной блок фильма тоже снять все зимние сцены. И потом сама история длится не один год, и для того, чтобы показать весь спектр, масштаб. Тем более это исторический фильм, где проходит много времени, поэтому без зимы тут никак, поэтому тут это живая необходимость. Вот. Ну, естественно, Берлин мы снимали не в Берлине, и Минск мы снимали не в Минске. А где вы снимали? Мы Минск снимали в Өскеменде. Петропавл десең. Өскеменде түсірдік. И Баянауылда Өскеменде түсірдік. Риддерға барып қой, Жоқ, Өскеменнің өзінде. А, да? Баянауылды Өскемен ішіне көрсетті? Жоқ, Баянауылда Акунки. иә. Дұғалы деген өзен бар. Мен Да? нағашыларымның жері. Сол жаққа барып түсірдік. Өскемен дейсіз ғой. Өскемен. Өскеменде ғой. иә. Өскемен. Жоян қояндар бар ана жақта. Иә. Барасың бе ол жаққа сен? Барамын. Киноның жанрына келетін болсақ, мюзикл, драма десек болады шығар, иә? Сіздерге можно назвать драмой, мюзикл. Вообще у нас в Казахстане как будто есть определенные жанры, которые, ну, массовый зритель потребляет больше всего. Как думаете, мюзикл, есть ли у шанс у мюзикла стать массовым в Казахстане? Вообще, я Это насколько не уговаривал начать называть этот фильм мюзиклом, ни в какую не соглашался. даже La La Land кейс вам не Нет, подстегнул? мы про Дос Мукасан, то, что я все время, мы спорим с Ефратом по поводу жанра, я все время держусь жанра, что это музыкальная драма, что это музыкальный фильм, но ни в коем случае мюзикл, потому что весь фильм не отвечает стандарту мюзикла в нормальном профессиональном смысле. Мы сделали пару попыток зайти на территорию этого жанра в некоторых сценах и опять вернуться в свой жанр. Поэтому как бы для меня это как бы фильм снят по традициям казахфильма. Сценасында айттыңыз да сіз, то, что под мюзикл оператор работает по-другому, ты должен под музыку подстраиваться. В чем разница от типичного, простого кино, художественного кино? Деп қойыңызшы орысша. Енді Айдын екеуміздің арамызда көп андай жағдайлар болды ғой. Мен былай түсіремін десе, бұл айтады, ол жерде музыка бітеді, сен ары қарай түсірмейсің ол жерде. Так, болды сол жерде. Мысалы, сондай жағдайлар болды да. Басқа кинода, басқа фильмдерде мысалы сен сахнаны түсіргенде андай жағдайлар болады ғой енді. Сен крупный план түсіріп алсаң болады, барлық жағдайын страховать етіп түсіріп, кейін монтажда өздері жігіттер реттеп алады. Олай келтіруің. Бұл жерде ондай болмады ғой. Бұл жерде кәдімгі кейбір сахналарда музыкамен жүру керек болды да, камера. Сондай жағдайлар болды. Сосын бұл тарихи фильм болған соң бізде архитектура мен фон өте әлсіз болды. Өйткені қазір бәрі жаңағы ғимараттардың бәрі современный болып кеткен, есік ауысқан, терезесі ауысқан. Кейде біз бір сценаға түсірдік қой сахнаны. Көп сахналарды былай жақсы көзбен қарайтын болса, оператордың көзімен, көп сахналар былай 180 градуста жүр ғой барлық сахналар. Тек Өскеменде ғана Дом металлургта біз камераны бұралдық та. Көбінесе енді бір сценаға түсірдік қой, ашығын айтқанда. Өйткені Оның бәрін істеу, былай келтіру, барлығы ол қаражатқа
тіреледі ма? иә бәрібір иә қайтып Жалпы была орысшада қазақшада қоя салам. иә Түсірілім алаңында команда арасында осындай тіресті демей ақ қояйын, сөзге келіп қалған, үйлеспей Спор. қалған спорлар болды ма? Был ли спор на площадке? Часто ли? Вот только что говорили, то, что он видел по-другому, как оператор, а тут ему Да. режиссер говорит, сцена-то закончена, дорогой. музыка закончена Ну, Музыка потому что Айдын же, он профессионал, Да. он с правильного зашел направления, с музыки, сначала. То есть, если он снимал музыкальное кино, то он сначала пришел к композитору и сказал, так, я вижу это вот так. Мне надо вот это, вот это. И я такой, слава богу, наконец-то правильная вообще тенденция. Потому что как у нас привыкли? Сняли кино, Да. смонтировали, вот тебе месяц, одевай в музыку. Ну окей, можно там по референсам пойти, которые натыкали из разных там блокбастеров, и что-то сделать. Но это что получается? Это винегрет. Это такая скетчевая комедия получается. Да, какое-то время она приносила неплохие деньги, да, вроде, режиссерам. Но есть другое кино. И как раз вот Дос Мухасан — это тот проект, который изначально правильно начинался. Айдын пришел, принес музыку, сказал, я вот здесь это вижу вот так, мне надо вот здесь столько тактов, вот здесь мне надо такой темп, здесь мне надо вот такую точку. И мы это все сделали, и уже ребята могли отрепетировать перед съемками это все, да, актеры. Все это оператор послушал, темп понял, как ему снимать, как тележка ехать, я не знаю, там, кран как поедет, с какой скоростью. Вот это же правильный подход. И соответственно, у них были на площадке только проблемы, как чтобы все правильно все сделали. Они не думали уже о том, а почему здесь вот делать, так, да. а мы же думали, вот так будет. То есть такого колхоза, мягко выражаясь, да, уже не было. И поэтому я вот всегда вспоминаю при любом разговоре, что вот есть режиссер, профессионал, который знает, как снимать мюзикл или музыкальную драму. А это, извините, это очень сложный жанр. Это очень сложный жанр, потому что, вот как раз возвращаясь насчет того, что не лезли сильно в процесс участники группы. И слава богу, Да. знаете, сколько проектов обломилось и вот так сдулось? Потому что что хочет условный участник группы? Он хочет, чтобы все было документально. А нет, я не такой был. Я был красивее, чем этот актер. Понимаешь, да, что происходит? Зато я как играл, да? Конечно. Прекрасно. А как пел? Неподражаемый. жоқ түсірілім алаңының жалпы атмосферасы керемет Тамаша болды. иә Соны иә айтайыншы мен, соны айтайыншы. Айта. Болсын. Не-не-не, Мы вас не прервали. вообще. Соны Ну, айтайыншы. подкаст же, Шын, подкаст. бетіне мақтағаным емес, да, ол жерде режиссерға бүкіл атмосфераны жасап беретін. Енді ол жерде сен Бенефис. продюсер анау мынау білмеймін, ол аса қатты шаруам жоқ, олар енді несін жасайды, но бірақ творческий атмосфераны жасап беретін ол жерде режиссер. Біз енді Айдын ағаны бұрыннан танимыз, ана жердегі балалар барлығымыз бір неден шыққанбыз. Елдос бар, Мейірхат бар, Мансұр бар, Саят бар. Енді Артур да почти уже соңына қарай, соң емес, бір 2 аптадан кейін ба, Артур Театрал болып как кетті. свой қылып жедік қой, да? Бір жерін шұқып, короче, айта берейін. Ошын бар ғой. Тақтабо, қандай күшті бір не болды, семья болдық біз сол жерде. Иә. Он дух Не. пришел к старикам, они. Содан кейін де творчество жүрді деп ойлаймын мен ол жерде. Біз свободан берді, сәл кетіп бара жатырмын, мына кішкене бүйтіп, все болды. А так барлығымыз ана Қандай сахнадан басталды бүйтіп ғой отқан макс жоқпыз. біз басында қиын жүрдік жалпы біз қалада түсірілім қиын өтті да кабинетте түсірген кезде біз сосын Алматы облысында Сарыбай деген неге бардық Ол кент. жоқ Ұзынағашта Сарыбай деген ауылда ауылға бар. кішкентай актовый зал бар біз сол Мәдениеті, иә? иә Кішкентай. мәдие соны біз политехтің актовый залы болып түсірдік сол актовый залды сол кезде кімдер бұлар жаңа барабанщик іздеп жүрген кезде кім келеді жаңағы Юра. келеді Юрамен Юраның бұлар ойнаған тамашалап тұрған кезде Макстың кейіпкері Мұрат Құсайынов даладан келеді ән жаздым дейді. иә келген кезде досым сұрайды бұдан сен қайда болдың деп бұл ән жаздым дейді да сол сахнаны түсіру басталғаннан
біз осы дос мұқасан ерекше кино болатынын түсіндік қой, сол сахнадан басталды да бізде. Мен сахнамнан басталып тұр ғой. Обожаю эту сцену. Это вот, к слову, об... Эту сцену, извини, пожалуйста, эту сцену Тоже именно на площадке, однокадровый был. именно на площадке Сабит предложил, а давай, говорит, сделаем, вот смотри, давай сделаем эту сцену однокадровую, докуда можем довести, до туда доведем. Но я понимаю, что у нас смена как бы, и все уставшие уже напряжены. И тут коллектив собрался и актерский ансамбль, и все, кто стояли за кадром, все собрались, и действительно, Сабит, я тут абсолютно прав. И вот с того момента все поняли, в каком направлении будет двигаться все кино. Это была какая-то магия в тот день. Да? Магия Я кино. тебя перебил, sorry. Ефрат Мырза. Да, ты перебил и сказал то, что хотел сказать. Да? Да не, я с точки зрения сценария, мы какие-то сцены, мы еще на уровне сценария понимали то, что мы хотим в однокадровую историю заходить, как там той же потом драка, да, на улице, которая заканчивается в Алатау. полицейском участке. Алатау такая монтажная больше. Да, монтажная, но именно вот ту хореографию, все вот эти такты, о котором сейчас Саша говорил, между какими куплетами, сколько нужно оставить, что там происходит, это еще во время застольного периода, во время написания с Ефратом. Застольный период. Да. Аймановщина, застольный период. Я вообще Основа прав. Я думал, ты застольный скажешь период. предпродакшн. Застольный. Во время Блин, надо написания- записывать. Помедленнее можно, я записывать буду. Крылатый фраз. Спустя 3 года, да? Казалось бы. Это просто от меня сол сейчас, сахна ғой. от меня сейчас нафталином пахнет, да? Меня не было, так что нормально. И вот во время написания сценария все вот эти вот действия были уже прописаны, поэтому мы уже подошли более к написанию демо-версии всех аранжировок, всей музыки до площадки. Вот эти все пустоты, они уже были мысленно заполнены, уже там мизансцены были разложены, и поэтому нам потом осталось это только воплотить. Да. Да, поэтому очень нам повезло, нам действительно повезло не только в том, что все участники еще живы, а еще нам повезло, что у нас было время, был карантин, и у нас было время это все разработать. Ну, еще у вас есть архив. На самом деле, когда у нас в Казахстане говорят историческое кино, подразумевается это условно Алмаз Кылыш или Ілияс Есенберлин көшпенділер бойынша фильмдер түсіріледі. И это в основном енді сложно, там я видел от историков критику в пользу костюмов, каких-то недостоверностей. И я понимаю, с другой стороны, со стороны креаторов, то, что бюджет есть, и они должны обхватить период 3 ханов условно, и там, понятно, там и чеканились другие монеты, и другие костюмы, цвета, я прекрасно понимаю. Но тут конец 60-х, 70-х, 80-х, мне кажется, прекрасный архив есть, как и фото, Конечно, и конечно. как и из самих, кто прожил эту жизнь, Да. собственно. Да. Хотелось бы чуть-чуть вот так абстрагироваться. У нас в Казахстане есть какой-то вот, я чувствую, мы любим историческое кино. Мы не можем отпустить. Может, это общечеловеческая, всенародная во всем мире тема, но хотелось бы от каждого из вас какой-то период услышать, про который вы бы хотели снять или принять участие в фильме. Деп баса салсам қалай кетті? Басып қойдым ғой уже. Мәссаған. Басып Деп қойғаннан ұрып кейін жіберейін баса ба? салсам деген. Ұрып жіберейін бе? Ну и так вас все хвалили, мне кажется, не надо. Не-не-не. Ал айтыңыздар. Жоқ, вот сәкеңнен бастайық. Сәкеңнен бастайықшы, қай период туралы Қай түсіргіңіз период түсіргің негізі? келеді? Енді Қазақ ба жалпы или қалай? Жалпы жоқ, білмеймін енді Фредди Меркьюри туралы түсіріп кетпейтін шығарсыз бір күн тұрып. Жоқ, біздің дәуірімізге дейінгі нәрселер де бар ғой. Жоқ, 2000-ның басы болса да Тас бәрібір. ғасыры бар деген сияқты. Тас ғасыр қиын болды. Казахи бір нәрсе деген бар еді ғой так. Выпустили же фильм, Ол фильм емес қой, ондай нәрселерді айтпа бізге. да? Ол не? Дос Мұқасан түсірген нәрселерді айтпашы сен, ондай нәрселерді. Бір андай рекламадан ролик құсап өте шығатын нәрселерді айтпасашы. Зато не ғой? Тартып жатырмын общий массаны. Нифига, тас дәуіріндегі қазақтар қараймын дейді мына подкастты. Қазір мына үзін салып қоямыз таргетқа. Жоқ, жарайды. Не түсіргіңіз келеді, соны айтыңызшы. енді біздің тарих бай ғой жалпы. Иә. Иә, кез келген мысалы халықтың тағдырына басқа, мысалы халықтың тағдырына әсер еткен адамдар туралы әрқашан қызық қой. Дос Мұқасан да мысалы ол бір
үлкен субкультура алып келген жігіттер ғой, мысалы былай қарасаң әркез қызық. Мен жалпы кино не туралы түсіріледі? Тұлға туралы түсіріледі, дұрыс па? Адамның кезеңдері туралы түсіреді, балалық шақ не болмаса жаңағы әйел тағдыры туралы түсіріледі, әртүрлі болады. Бірақ енді көбіне маған енді қалай дейді, біз кез келген мысалы ауқымды тұлға туралы ол бір нәрсеге мықты әсер еткен ғой, ол ішінде үлкен күш болғанда, физикалық күш болсын, білімнің күші болсын, мынандай жаңағы адамдар соларды жаңағы агеройствовать еткен ұнайды да маған, мысалы олардың барлық жаңағы қасиеттерін көрсетуге да. Ол жағынан жақсы деп ойлаймын. Мысалы қазақтың зиялылары біразы кино түсіруге тұрарлық тұлғалар ғой. Енді ең қиыны менің ойымша бізден кейінгілерге біз туралы кино түсіру қиын болады деп ойлаймын. Қазіргі кез өте Кім туралы түсірерін білмей қиналады. Киноға қиын кез ғой қазіргі, мысалы. Бұл жерден қандай не іздейсің, мысалы? Көркем. Қандай не мысал үшін деп ана бір неде шығып кетіп жатыр. Қандай не мысал үшін? Не қылмайды мысал үшін? Не қылып, не еткен жоқ қой мысал үшін? Қандай не? Не жоқ қой деймін. Иә, соны. Қазіргі кез туралы ең қиын шығар түсіру. Бірақ енді стиль жағынан, тақырып жағынан, өте қиын. тарихи, Қазір бар ма бізде ондай кісілер? Бар ғой. қазір сондай Байқамай период жүрміз, бар. біз тек қазақ өлгеннен кейін. Жалпы мен бір тақырыптар болатын өмірімде түсіргім келетін. Достық тақырыбы, мысалы, ер азаматтың тағдыры туралы, әйел тағдыры, немесе бала тағдыры ше. Ақырын енді. Болмаған балалық шақта болып келдіңіз. Иә, мысалы. Ол да керемет енді. Енді ол әркім өзінің балалық шағын еске алады ғой, ондай нәрсені түсіріп жатқан кезде. Ол да жақсы не болды, тәжірибе болды. Так, сонымен нақты Сәке, не туралы түсіргіңіз келеді? Тек қазіргі кез емес. Қазіргі кез емес па? Қалған бәрін түсіруге болады. Маңыз. Сізде Бәрекелді. Ау. Тек қазіргі емес, қалған кездің бәрінде ойнаймын. Тек сценарий дұрыс болса болды. сіз қазір бір Ефрат жазса түсемін, мысалы үшін. ондай бар ма сізде? Ау. Мысалы белгілі бір сценарист жазса түсетін шығармын деп тұрасыз, бауырыңыз бұрылып. Мүмкін. Бар ма? Иә. Мүмкін. Сосын оқиға қандай, сценарий қандай. Ал негізгі бұлай арманымды сұрайтын болсаң, бірақ мен мынандай бір фильмде түскім келеді деген ондай бар ма? Білмеймін даже. Сол Кенесары көтерілісіндегі бір кейіпкерлерге келесіз, қазір дұрыстап реквизиттарды іліп қойсақ. Бәрі келіп тұрсыз ғой. Реквизиттарды іліп қаз бастап кетеміз бе? Қаз бастап кетіп қой мына жерде. Исторический фильм деген шынымен жақсы ғой. Білмеймін, насколько это интересно или нет в целом, исторический фильм, раз мы сюда зашли, но я ваш ответ послушаю, просто раз мы сюда зашли, всегда говорю, я хочу какой-то road-movie, но с точки зрения истории, у нас часто общаюсь с историками, есть разная литература, и мне очень нравится книга «Сыздық Султан», это самый, Кенже, как его, самый младший сын Кенесары хана. И его судьба очень интересная на самом деле. Отца убивают, получается, и сын уходит из страны, соседней страны Узбекистан и ныне приграничные страны. И он со своим отрядом ходит и в роли наемника. То есть он Сыздық Султан. И он разные там задачи выполнял. Местные элиты, ханов и так далее, султанов. Ассасин такой, да? Да. И в конце жизни он, то есть куда бы Хиву пойдет, Российская империя захватывает, как будто за ним идет как злой рок. Всю жизнь, вот так. И в начале 20 века, 1910 каком-то году, он уже в преклонном возрасте говорит Российской империи, представителю, что он хочет умереть в Шымкенте. Все, он тут был захоронен в Шымкенте. И мне интересно, то есть полностью примерно его странствие, по каким странам. Мне кажется, это прекрасная история, которую можно сделать как road-movie. То есть тут конфликта очень много. Мне кажется, тут все само просится. Ақша табу керек қой саған. Ақша табу керек қой. Да. Не просто как идея. Мне кажется, это классная Сен идея ақша вообще. тап, мен соны ойнайын, Да. Сәбит түсірсін, Айдекең режиссер болсын,
Мен продюсерім ба Сен сонда ақша продюсер табатын ба? боласың. Сен продюсер боласың. Автор идеи. Все Ефрат, примерно автор группа. идеи. Автор группа- идеи Кенесаров Фрат болса? жазат. Мне кажется, классная идея, вот Да. мы когда говорим об исторических Да. фильмах наших, вот нам, возможно, не хватает туда заходить смелее с точки зрения Да. разных жанров, как в целом делают во всем мире, когда не чисто через драму ты заходишь, а добавляешь туда элементы там того же род-муви, может быть, Ну, не знаю, триллера, лошадь тоже хоррора. роуд делает. Да, конечно. Да. Классная объяс- идея. Да. И это, возможно, не зайдет просто как идея всем. Потому что вы все ходите около кино, вам доступнее это. И, может, в будущем это сделается. Сыздық Султан. Кенжеұлы. Кенесарының кенжелі, иә. Айдын мырза, сіздің бағанағы сұраққа жауабыңыз қандай болмақ? Какой Какой период? период вы бы хотели захватить? Потому что мы Да. любим историю. Да, самый интересный период, который вот на данный момент, что бы хотел Мгм. снять, Мгм. мы уже делали сериал по этому поводу. Это когда поменялась цивилизация. Наша цивилизация поменялась на оседлую цивилизацию. Схвативай на светлое. Мгм. Да. Именно вот этот период меня сейчас очень сильно волнует. Потому что это изменение мировоззрения. Майндсет. Да, в целом. да. Изменение всего уклада жизни человека. Поэтому именно этот период мне сейчас был бы интересен. Мгм. Да. А там приход европейской культуры Мгм. и так далее, и так далее. Там очень много, огромный пласт. М. Это можно показывать с точки зрения и представителей культуры, и Не- представителей, Некий апокалипсис. Но только современный более. Ну, Мэла Гибсон. возможно. Там же- М, Деп қойықшы. Но немного в другую сторону. Интересно. Сіз, Ефрат Мурза. Классное имя Ефрат просто. Я Ахмед. был и в Тигре, и в Ефрате, Месопотамии, в Ираке. Вот посещал прекрасное А, да? место. Да, да. И я вот сегодня, читаю Ефрат. Еще Спасибо. Шарипов. Я знаю одного Шарипова. Вы как-то related к нему? Да, Фархад? это родной брат мой старший. Фархад Шарипов ваш родной брат? Ну ладно. Чё вы так на меня Окей. смотрите? Третий Не, я инсайт. просто Я я, тут при чём? я ищу поддержки. Я ищу поддержки. Вы тоже знали, типа, ребята? Да, конечно. Вау. Нет, я от них скрывал. Я брат Фархада, да? Да, по поводу периода, на самом деле, да, вот как Айдын уже говорил, мы заходили во вторую половину 30-х уже. Мы рассказывали с Досмукасаном историю про 70-е. Мы в военные годы заходили. Вот с тем же сериалом, у нас сериал был про композиторов, про Ахмета Жубанова, про Брусиловского. Классный, интересный период. Потом вместе с Досмукасаном мы в 70-е, конец 60-х, 70-е прошли. Потом у нас был сериал про телевидение 90-е. И там я в голове галочки отмечаю вот за этот период. что 20 мы век, успели. в общем. Да, и сейчас, наверное, дальше по порядку хочется пойти вот в переход из 90-х в 2000-е, потому что 2000-е уже тоже становится историческим Да. Ну да. периодом, как ни странно, как бы больно не было это признавать. Да. Вот, и, ну и как будто бы там вот с точки зрения музыки тоже интересно, да, есть что послушать. Вообще, вот по музыке, это вот как и, наверное, по сценарию, любые рубежи, когда время меняется, когда меняется все, это, наверное, вот как раз самые интересные моменты. Потому что можно что-то оттуда взять, можно отсюда замиксовать это, сварить вот эту вкусную кашу, музыкальную в том числе. И поэтому, ну, то есть самое главное, я считаю, даже не то, в каком времени снимается, а о чем снимается. Самое классное работать всегда с кино, которое несет правильные вещи через поступки людей. Они и в 30-х были люди хорошие и плохие. И в 2000-х, и будут в 3000-х. Всегда будут люди, поэтому всегда любую, даже музыку для композитора, любую тему диктуют характеры, личности, их поступки. И чем они сильнее, эти люди, тем и сильнее получается кино и музыка в этом кино. Да. Поэтому вот я за вот это. Потому что прыгать можно куда угодно. Но самое главное, чтобы это было. Мне кажется, больше
про музыку тут на нашей площадке, кроме вас, мне кажется, самый экспертный вы, потому что вы в этой сфере были и жюри на популярных шоу. И Да, разные было. сдвиги в музыке вам, наверное, виднее, как это меняется, в какое русло. Я считаю, что Да. в музыке нету профессионалов и непрофессионалов. Мы все люди, которые любят музыку. Вообще вот это большое заблуждение, мне Так. кажется, когда, чтобы ты был музыкантом и сочинял музыку, ты должен выучить ноты. Зачем? Да. Есть куча крутых композиторов, которые шедевры сделали. Они нот не знают. Мгм. Поэтому я не могу сказать, что я лучше знаю. Каждый человек — это вкус. Это вы слушаете классику, вы слушаете там фольклор, вы слушаете какой-то дэнс, там, не знаю. Да. И мы не можем сказать, что ты плохой, ты неправильный, а вот я самый главный и правильный, самый умный. Это вот большое заблуждение. К сожалению, вот меня когда учили, ну я, правда, прогуливал жестко, но когда меня учили, мне говорили, что эстрада? Вот мне в училище, в консерватории говорят, что ты там эстраду какую-то играешь в ресторане? Фу. Ну как? Ну как люди за это платили всегда деньги? Люди плакали под эту музыку. Под «Ласковый май». Сколько любовных историй у нас было в нашем поколении. Ну, к примеру. Да, да. Ну, если мы начнем это рассуждать с точки зрения профессиональной музыки, ой, он петь не умеет, он там 2 аккорда, 2 притопа, 3 прихлопа. Нельзя так к музыке относиться. Мгм. Мы все наполнены музыкой, каждый из нас по-своему. Мгм. Поэтому нам виднее. Всем. Не мне, а нам всем виднее. Сейчас вы, Саша, говорите, это такое ощущение, как будто вы сейчас про Досмукасан говорили, а не про себя. И к ним же также относились Конечно, Да. кстати. в самом начале пути. Кстати, да. А Я потом- думаю, что их там чморили по тяжелой. Да, да, Я да. уверен. Да-да-да. Вот Там эти же- все вот Да-да-да. педагоги. Консерваторский. Да. Че вот эти? Вот 100%. Вот как. Ну ничего, Мгм. зато они легендами стали. Ну как, это так не работает, что ты должен там все знать, 7 пядей во лбу быть. Ты просто должен любить и делиться. Кстати, отсюда выходит такая мысль интересная вообще насчет фильма в целом. Я заметил такую тенденцию, что у нас вообще, что в мире говорят так, если это касса собрал фильм, это массовое кассовое кино, если не собрал, это артхаус. Замечали такое? Ну, типа, это артхаус. Почему артхаус? Ну, тут какие-то слова высокопарные, ты там Да, сразу... да. Ну, мне так не показалось, допустим. Определенные фильмы. И насколько я ок, не ок. с Ну, это этим. создатели обычно, мне кажется, так говорят. Это такая форма оправдания, короче. Мгм. Оправдание. Окей. Не заработать, потому что никто не понял. Если не собрали кассу, значит, вы просто не поняли. Ну, хорошая отмазка, да. Ну, насчет, вот, кстати, вы говорили период 30-х про музыкантов Брусиловского и Ахмеджубана, мне кажется, тоже прикольно, потому что Айдын аға бағана айтып отырсыз ғой, сдвиги были от Оседлого, от Кочевнического до Оседлого. Тут также Ахмед Жубанов, при нем же и домбра же поменялась, которую мы сейчас знаем, двухструна 19 перне, при нем было, потому что надо было стандартизировать под оркестр, если не ошибаюсь. Могу Да. ошибаться. Prove me if I'm wrong. Вообще, в целом, личность Ахмеда Куановича, она Мгм. вызывает очень большие дискуссии и внутри как бы Типа консерватории? страны, А. музыкантов, да. Ага. Кто-то говорит, что, ну, Ахмед Куанович, он открыл, сделали они вместе с братьями Романенко приму Кобас, сделали из сольных инструментов всех солистов, сделали оркестр. Мгм. И очень большой был спор, в смысле, долгое время, нужно ли было делать оркестр. Мгм. Потому что как бы это культура же западная, Европейский. да, Да. европейская культура. И, здесь произошел очень большой синтез двух культур. Да. Да. И это как бы, но это веяние времени. Мгм. И поэтому как бы в этом-то и есть изменение цивилизации, изменение самого человека. Мгм. На примере одного Ахмеда Куановича. Мгм. Ну вот, поэтому, мне кажется, время перемен, оно всегда очень интересно Да. показать человека с точки зрения внутренней его жизни. Как он жил до этого, Мгм. и когда начались внешние изменения, как он пойдет в следующий, ну, в путь дальше по жизни. Мгм. Это очень интересный герой в таком периоде, мне кажется. Мгм.
Ну и также и Дос Мукасан тоже это очень хороший пример, когда в советскости музыки пробивается народная музыка. Да-да. И с внешней формы европейской запрещенной музыки. Да. То есть это уже огромный синтез. Несмотря на то, что они любители, эта легендарная музыка осталась в истории, и многие поколения выросли на этом и сейчас растут. С каждым годом. После появления фильма тоже очень много, ну, и до появления фильма, и после появления фильма, Фильм после шыққаннан проката. кейін вообще Да, бір очень- екінші дыхание ашылған Да, сияқты. я поражен, что как бы поколение наших детей поют, слушают. И последнее то, что мы слышали, то, что Зумеры, да? Еңлік и Роза- Назар Назар. сделали 16. Да. Это Рэп Назар элемент, Еңлік, Да. И как каждый год что-то новое выходит Сэмплируют. под Дос Мукасан, да. М. И я не знаю, в чем Зумерлар солар қызығып жатыр да. в чем прелесть этой музыки, настолько она долго живет. Мне кажется, хорошая музыка живет вечно. Вообще, Да. условно, я знаю, сейчас тенденция пошла, зумеры слушают прям под ТикТок, реакция зумера на Аббу. То есть там 15-летний ребенок Мгм. слушает Аббу Мгм. и плачут, там разные эмоции, но это точно не оставит тебя равнодушным. Ну, хорошая музыка. Да. Любое время, мне кажется. Тут, мне кажется, уже. Ну вот еще классно, возвращаясь к этому вопросу по поводу Ахмед Жубанова. Интересно было вот после Дос Мукасана зайти в ту историю и обнаружить то, что вот этот конфликт, который существует у группы Дос Мукасан, Да. основной вот этот внешний конфликт с партией, с культурой советской эстрады и против там членов группы Дос Мукасан, да, их приверженности вот к этим народным позывам, к песням на родном языке. Классно то, что этот конфликт начинался там еще во второй половине там 30-х, да, годов. И вот Ахмед Куаныч с ним сталкивался, и получается так, что он начался тогда, и примерно с ними он закончился, как будто бы они победили его. И потом начались какие-то новые конфликты. Да. Мен бір қиналғанымды айтайыншы, Так, жестко қиналғанымды айтайыншы. айта аламыз. Айтқым келмей қалды. Режиссер бүкіл актерларды қинады ма? Ол басынан аяқ қинадыңыз ғой енді сіз, ол қинамаған кезіңіз болған жоқ. Терлетті ме? Мен ең қиналған кезім инструмент. Мұрат аға келіп бүйтіп айтып кетеді ғой. Негізі уже бәрін үйреніп алғам. Бүкіл әннің проигрышында Мұрат аға міндетті түрде гитарамен қыжылдатады ана жерде. Міндетті түрде. Бірақ партиялар оңай емес. Партиялар еще оңай емес ана жерде бар ғой. Астыға түсіп кәдімгідей әкету керек. Домбырамен еще ана недегі импровизация Минскідағы. Ол вообще қиын. Да. Ну, үйреніп алдым соның Там бәрін. капец Үйрендім. Қанша? 1,5-2 ай ма? 1,5 айды үйрендім. Үйренуге тура келді, өйткені Айдекең бүйтеді ғой маған. Мен ол жерде сендердің ана қолдарыңды басқа бір домбырашы немесе гитарист әкеп, дублер әкеп, түсіріп, оны езіп тұратын мен уақытым жоқ. Короче, қалай барсыңдар солай, экраннан көрінетін сен, үйренсең үйрен, үйренбесең қой деді ғой. Одан кейін қайтып үйренбейсің енді. Әрине. Үйреніп алдым, сосын съемкада Мұрат аға бүйтеді ғой маған. Ты этот выучил все мои партии, где я играю с гитарой? Выучил, да? Да, выучил десем. Ну, ты так, как я, не можешь сыграть, конечно. Ну, постарайся. Сосын Мұрат аға, дым қорықпаңыз, саспаңыз, кино шыққан кезде көресіз. Кино шыққанда көрді, келді, алғысын айтып, маңдайына сүйіп, молодец деді. Но вот эта партия, которая в Минске на домбре играется, она очень сложная. Она очень сложная. Мы-то ее писали дублями. Да. По чуть-чуть. По А чуть-чуть там. он-то с одного дубля должен А был ему сыграть. надо вот так. Я всегда, кстати, смотрю, в кино смотрю, Да. звучит партия Да. на рояле, там, ну там Да. заигрывает, а видно, что актер сидит. Это вот, кстати, в Ла Ла Ленде. А это не он играет разве? Нет, Не Райан Гослинг играет? по-моему, нет. А мне казалось, что По-моему, он они играет. играли, да. Он играл, в смысле, записывал это все? Да, они там задачу поставили, это вот в этом кадре они Слушай, ну может живые. быть не все, ну не все дубли. Потому что этот сам нереальный душнило насчет музыки, Дэмиан Шазел.
сам по себе. Он же консерваторию как раз таки закончил. Ну, то есть, и вот я прям И он смотрю прям- за вот этим, да. прям дотошно смотрю, потому что это всегда хочется, вот тут не он, а вот тут вот Макс. там другие. Сен менің тележкама Так отырып ойнап едің ғой. Тележкаға Солай отырып істедік ойнап. қой. Макс менің операторский тележкама отырып залда ұшқан сияқты әсер қалдыру үшін мен тележкама отырады да мен штативқа камераны қоямын, сөйтіп түсіргенбіз оның кейбір кадрларын. Короче, ол менің орныма, мен оның орнына отырып түсірдік қой киноны. Сондай нәрсе. Но Залдың фонында кетіп бара жаттың ғой сен? Иә. барлығы инструментті үйренді микодан басқасы. Енді саксофон кішкене қиындау болды. Саксофон Микоға. қиын Это болды, вообще иә. духовой. Саксофонда енді Но анау по пальцам вроде все правильно попадал. Но все қалған научились. бәрі гитарада, Елдос та гитарада ойнады, кім Барабанщиктер барабанда барабанщиктер, ойнады. как положено, барабан. Қалғандар барлығы Саят өзінің нервыға инструментін- ойнады. Нервы, да. Саят нервыға нервда ойнады. ойнады. Менің гримім қай жағым деді ғой түсіріп тастағаннан кейін. Қайсыны еседі сол? Төбелесті. Төбелестегі. Короче, мына жағындағы синягын мына жағына сақ қойған ба, короче. Онысы кейін есіне түскен. Түсіріп тастағаннан кейін. О, еще бір не бар, бізбен бірге жүретін декорация. Мгм. Вот эта сцена, где в полицейский участок доводят, однокадровая. Да. Оны біз Алматыда осы жерде түсірдік, Медеуде. Мгм. Медеудің қасындағы пионерский лагерьде. Ана жаққа дейін панораманы түсіріп алдық. Иә. Одан кейін таң атты. Оны аяғына дейін түсіріп үлгермедік. Ішінде ән айту керек еді. Иә. Продолжение Мгм. песни. Одан кейін разобрали эту декорацию. Мгм. Алматы облысында жүрміз 2 аптадан кейін. Бір сахнаны түсірдік та келіп, қайтадан ананы түсірейік деп жатқан художникке выстраивать. Дождь пошел. Эта Үлгермедік. декорация потекла, мы үлгермедік. Одан кейін Өскеменге кететін болып, анау КамАЗбен бізбен бірге салақтап барды ана декорация. Сол сақына кино біткен шартымыздан жүрді ғой. Түсірейік, қысық қой, короче. Түсірейік десек бірдеңе болып қалады. Түсірейік десек бірдеңе болып қалады. Ол Саят. Жоқ, оны қалдыруға болмайды ғой, бұлардың шашын кесіп тастаймыз ғой біз. Иә. Шаш үшін байланып жүрміз ғой. Ол біз. біріншіден, ол біріншіден, екіншіден анау Бақытжанды ойнайтын Саят постоянно менің персонажым неге Минскқа бармаған деп, мен Өскеменге бармайтын трагедия болып жүр. Соны съемка бойы айтып жүрді. Блин, мен Өскеменге неге бармаймын, мен Өскеменге неге бармайын деп. Сол сахна үшін барды ақыр аяқ Өскеменге. барды. Декорациясымен бірге. Оны түсірмесек уже шашты қию керек, Иә. Оны түсіріп барып шашты қию. Шашты қиып, одан кейін дальше период басқа проходит. кезең. Басына өтеміз да. Андай парик істеу болмады ма вариант? Бізде парик біз барлығын не жасадық та, ана практика. Парик деген сәл Байқап тұрмын, иә. өтіріктеу нәрсе ғой, кішкене жалпы. Яғни гитараны үйретті, Иә. шашты өсірді, салмақты лақтырып Иә, тұрсыз иә. мына жерде ма? Ешқандай спецэффект болған жоқ, бәрі. Мен бір музыканттың статьясын оқыдым. Так. Осы фильм жайлы. Кейіннен кімдер туралы фильм түсірілді ғой. Осы жігіттермен жарысқа бірге қатысқан жігіттер туралы. Песняры? Песняры. Иә. Сол жігіт жақсы жазыпты. Жаңа Досмұқасанда жігіттер өз шашымен жүргені күшті болған депші. Тру. Иә. Шынайы. Енді бәрі естественный нәрсе, натуральный нәрсе, қалай болғанда да. Иә. Барлығы натуральный, барлығы күшті болып келіп, ең қиын нәрсені айтайын ба? Қарашы ана артында тұрған постерді. Көрдім. Так. Барлығы натурально, постер. Қан десең. Ана зеленка ма? Фон зеленка ғой? Әрине. Жоқ, фон зеленка барлығы күшті. Сен көріп тұрмын деп сен көріп тұрған жоқсың әлі. Мен уже Бұл просто өз-өзіне Қайтадан ұнамайды уже- бұл жерде. өз-өзіме неге ұнамаймын айтайын ба? Біз суреттерді біздің арық кезімізде түсіріп алмаған. Бұл Арай медиаға кінәлі оған деп айта беремін мен. Уақыт өтті ғой. енді. Уақыт өтті, мен Прокаттың қайтадан алдында. жаңағы 89 килограмма келіп алғанмын ғой. Сол кезде мені фотосессияға шақырады ғой, постерға. Сөйтеді де ана компьютермен менің бетімді зорлап бүйтіп арықтатқан ғой, көрдің бе? Дегіз. Рақат чат GPT-ға саласыз, мені арық қылдыр. Ол кезде чат GPT жоқ қой. Хиггсфилдқа айдап жібересіз. Ойла. Ең бастысы бүкіл еңбек, бүкіл фильмде бәр жерің натуральны. Постерда келесінде Басқа фотошопсың. постер бар ғой. Қай постер? Фильмнен алынған постер бар. Ол мощный вот. Ана менің бүйтіп гитарамен бүйтіп тұрғаным ба, шашым желбіреп деп ше. Ай, болды, бітір. Иә, осымен бітірейін ғой. Бірақ өте күшті ностальгия болды. Кайф. Да? Рахмет. Поностальгировали, да? Да, очень. Да, кайф. А,
Я хотел, конечно, один вопрос, но это в общем про ваши проекты. Вы сейчас, я спросил за кадром про искусственный интеллект. Вы сказали, это около Джеймса Кэмерона? Да-да-да, это технология. мокап. Мокап? Да. В чем концепция мокапа? Да. Ну, в чем задачность? Я просто не могу понять. Это захват движения актеров, А. это в анимацию через захват Всё, движения. понял. Просто для себя узнал, да, чисто? Все поснимали на 4К. Сол келгендеріңізге рахмет. Меніңше фильмді көрген бір бөлек, кастпен бұрлық түсірген топпен сөйлесу бір бөлек. Сондықтан да мына жерде көптеген сцена артындағы оқиғаларды айтып бердіңіз. Бәрін дайындық қалай жүрді, бана ақпарат қайдан таптыңыз, банағы бірінші источник, қосалқы источник дейді бізде, сонымен жұмыс қалай жасағандарыңыз туралы бүгін бөліскеніңізге рахмет. Барлықтарыңызға келіп отқан спасибо, что пришли. Мне было самое интересное с точки зрения вот сценария, производства, как делался ресерч, и было очень занимательно на самом деле. Спасибо, что пришли, уделили время. И мне кажется, вам было приятно друг друга увидеть спустя, я не знаю, сколько лет. Да. Вот. Рахмет шақырғандарыңызға. Да. рахмет иә. Тағы бірден қосып жібермейсіз ба? Қиналғанымды айтайын ба деп. Жоқ, күшті ностальгия болып отыр. Қиналып болдым, кетейікші. Жақсы, все, спасибо. Рахмет. Рая